армысыздар көрірмен, маңғыстау облысының қарағия ауданына қарасты жетіба елді мекенінде мұнайшылар бірнеше талап қойып ол талаптар орындалғанша тарқамайымыз деп ашық далада тұрғандарына дүйсен бүгіні сегіз күн болған күннің суығына қарамай 500-дей мұнайшы табандылық танытып далада тұрды таратылып жатқан ақпараттарға қарағанда талап қойып шыққан мұнайшыларға барып жатқан не жергілікті әкімдік қызметкерлері не жоғар жақтың адамдары жоқ сияқты мұнайшылар сол маңдағы wesoil Software деген компанияда жұмыс істейді олардың наразылық білдіріп көшеге шығуларына бірнеше себеп болған екен жетібай елді мекенінің тұрғындары 2018 жылға дейін қазмұнайгаздың құрамына кіретін компанияда жұмыс істеген істеген компаниялары қазмұнайгаздың бірыңғай ембегақы төлем жүйесінде болған кейін бұл компания қазмұнайгаздың құрамынан шығып жекешілендірілген. сондықтан жетібай мұнайшыларының бірінші талабы өздері жұмыс істеп жүрген уестойлд Software жеке компаниясын қайтадан қазмұнайгаздың балансына өткізу яғни қазмұнайгаз біздің осы күнгі мердігері oil transport corporation компаниясына қосу екінші талабы компанияға газдың бірыңғай төлем жүйесін енгізу үшінші талабы өздері істеп жүрген компанияның материалдық техникалық базасын жаңарту наразылық білдіріп өз талаптарын қойып отырған мұнайшылар көшеге бейбі түрде шыққан ешбір артық әрекет жасап жатқан жоқ бірақ елді мекенге арнайы қызмет жасағы апарылыпты арнайы қызмет жасағын ауылдың мәдениет үйіне жайғастырыпты соңғы күндері полицейлердің де қарасы көбейген деп жатыр мұнайшылар далада тұрғанда олардың кейбірін басшылары жұмыстан шығарды деген ақпарат жүр ал жаңа өзенің мұнайшылары жетібайдың мұнайшыларына қолдау көрсетіп олардың сапына барып тұрды сырттан араңдату не басқа келеңсіз әрекеттер жасалған жоқ мұнайшылар өздерінің талаптарын қойып тұрған қалыптан өзгерген жоқ арнайы қызмет мәдениет үйінде жатыр суық күнде наразылық акциясына шығып далада тұрған мұнайшылардың ыстық суығына ауылдың тұрғындары барып қолғабыс жасап жатқан болар ал биліктің адамдары әлі дейін жоламай жүрекен соған қарағанда мұнайшылардың талабы орындалуы қиын нәрсеге ұқсайды таратылып жатқан хабарларда жетібайдағы жеке компанияда істейтін мұнайшылардың жалақылары мардымсыз жұмысы ауыр екені айтылады мұнайшылар бала шағасын әрең асырап айда айға зорға жалғайтын көрінеді он екінші желтоқсанда қарағия аудандық соты жетібай мұнайшылардың наразылық акциясын заңсыз деп таныған жұмысшылар сот шешіміне келіспейтінін айтқан сот шешімі мұнайшылардың қатысуынсыз шығарылған ал алты күн дегенде әлеуметтік желіде software компаниясы басшысының ереуілге қатысты бейне мәлімдемесі тарапты онда компания директоры тілеген қаржаубаев наразылық заңсыз ал жұмысшылардың талаптары орынсыз деп сөйлеген Westoil software жұмысшыларының талабын маңғыстаудағы бозашы транс құрылыс компаниясы мұнай игеруді химияландыру кәсіпорнының жұмысшылары қолдаған ал наразылық білдіріп шыққан жұмысшылардың туыстары жетібай кентіндегі әкімді алдына жиналып мұнайшылардың талаптарын орындауды талап еткен не керек дүйсенбіге қарай westoil software компаниясы жетібайдағы наразы жұмысшылардың талаптары орындалмайтынын мәлімдеді компания басшылығы өз мәлімдемесінде жұмысшылардың жалақысы басқа мұнай сервис кәсіп орындарының жалақысынан артық екен 2027 жылға дейін жасылған ұзақ мерзімді келісімшарт бойынша өз міндеттемелерін наразылық қашқан қашқан жұмышшыларсызда орындай беретін айтқан жұмысшылардың наразылығына байланысты компания мұнай ұңғымаларына апат қаупі төнетінін қоршаған ортаға зиян келтірілуі мүмкін екен, тапсырыс берушіге шығын келтірілетінін алға тартқан уестод Software мұнай газ кеніштеріне кешенді қызмет көрсететін жауапкершілігі шектеулі серіктестік екен негізінен көлік логистикалық қызмет көрсетеді соның ішінде аса қауіпті сұйықтар мен жүктерді тасымалдайды анықтамасында мұнай кеншітеріне көлік және басқа кәсіби қызмет көрсетеді деп келтіріліпті жетібайдың мұнайшыларының талабын сот заңсыз деп жергілікті атқарушы билік бұл даудан басын алып қашқан арыласқысы келмесе керек мұнайшыларды күштік құрылым мен полиция жіті назарда ұстап отыр энергетика министрлігі мен қазмұнайгаз ұлттық компаниясы жетібай мұнайшыларының талабы негізсіз ол орындалмайтын талап дегенге келтірді шешілуі қиын күрделі мәселе екен ақ биылғы тәуелсіздік мерекесі күннің ол жақ бұл жағы жетібайдағы 500-дей мұнайшының талап қойып аязды күнде он күннен астамдалада тұрғанымен есте қалатын болды өкінішті құрметті көрермендер ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар